Эфирде Республикалық радиодың ұғай бөлігі. Күн жақсы болсын, бәлі елдасылар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Баслаймыз керек үшін терек еқ деп аталған бізім радио беруімізді. Қараша Шеркеш Республикасының Архыз курортлы поселогында мото МТ-тік спорты бойынша бірінші кересін асылар оздылар. Йолығыз ерлерде М-спорт трассасында юруде Россиялық эндора сериясында өз толықларын көрсетпеге қыралымызын түрлі регионларынан спортшылар елғанлар. Еңіл болмаған участакларға шабысуларға 32 қатнасу шықпаға тоқтасқан. Шабысуда ақиқат рекордты ерлер элитасы номинациясы арасында еңуді Саранск қаласынан Иван Кунаев тапқан, екінші сыйлы орынды Туапседен Виталий Хрипинов тиесілі болған, сынасылардың күміс барғысын Ялтадан Павел Мурзиков алған. Қысқа ақылы элитасы номинациясында маршрутты өткен Перімнен Анна Скумбина енген, деп білдіреді Қараша Шеркеш Республикасын басшысының эмправительствосын пресс-службасы. Бұрнығайым қиналса, күнім көлнап кетпейді. Дулап тынсыз үрігім, тынышлық ол білмейді. Тең жолдасым танысым, жолаушы да болсын ол. Озалмайман ол ерден, бермей оға демі қол. Аяқта да бол қалқым, сенсің тура мүлетім. Өктімісі янымға, ата бабама дедім. Сала халқым көш келсе, көш қоспаға етер мен. Сенің үшін бұл халқым, янған отқа кірер мен. Сен қорланып, мен қорқып, онда янман яшаман. Ақламасам әр атын, ноғайман деп айталман. Ноғай болам ол ноғай, ерлік етіп білмеген. Бір-біріне керекте, керекен күн еттеген. Созат менім қанымда, ақандай мен көрімін. Қайырды де бол халқым, сені өктім сүйімін. Тең жолдасым танысым, жолаушы да болсын ол. Озалмайман ол ерден, бермей оға демеп қол. Аяқта да бол халқым, сенсің тура мүлетім. Өктім үсі янымға, ата бабама дедім. Ноғай район администрациясының басшысы Мұрат Хапиштов әр үймалық елісті озғарды. Оның құлығында администрациядың түзісілерінің башылары қатнастылар. Күн есігінде Қараша Шеркеш Республикасын 100 елігіна Ноғай муниципал районының түзілгені 15 елігіна әзірлікпен Сабантой байрамын озғаруман мектеплердің іргелерінде келісілі белгілер мен баннерлерді ярастуман байланысы сұраулар тергелділер. Ызынды районның білімлендіру учреждениелерінің елыту шағына әзірлік сұрауын тергелділер. Елістан соң Мұрат Азаматович әділ халық, икон халық орта мектеплерінде ремонт құлықларын барысыман танысты, деп білдіреді Ноғай муниципал район администрациясының пресс-службасы. We'll be right back.
oynap çapkan balaşa aldın üstü kanımda kardeş kavum gelgen söz benim tuvan konumga sözün aytkan sözürdün kon oynadı kon güldü oynaydı. Sen toyumuz bugün bizim az varda suvarına akfaydı yastığımda kaçfaydı buna kaçka yaşavda yolda söz de bulmaydı oynaydılar balalar balalar bala bulgun gelede gelede oraya tarar o kız ar o kız yasta bulgun gelede. Şapkan balaşak aldın üstü kanımda kardeş kavun kelgensiz benim tuvan konumga sizin aytkan sözürdün kon oynadı kon güldü oynaydılar balalar balalar bala bulgun gelede gelede oraya tarar o kız ar o kız yasta bulgun gelede. Qaraşa Şirkeş yeri uzak ömürlü yaşavşıların sanı mən regionlar aldışıların sanına kırgın büz atakında Plekhanov atlı Reu regionlik örlönümünün sanlıq tergevleri laboratoriyasının zavedüşi Елена Егорова bildirgen. 80 yasından ikon ademlerinin en kolem procenti Keru Asetiyada, Sankt-Peterburg'da, en Moskva'da belgilengen bolğan ekspertin aytuınşı en kolem uzak ömürlü yaşavşılar Keru Asetiyada. 60 yaşından ikon adımlarının sanı 23,5%. Ondan başka Sankt-Peterburg'da 23%. Qaraşa Şirkeş yerinde Dagestan'da em Qabardı Balqar yerinde ömürlü er kişilerin sanı belgilendi. Gönlümde yanganda, sigönlümde görmedin. Hatta porlap sen beni, aşığım de bilmedin. Baylığın ağızdımda, bırmadığını bas kostun. Satılınıp türlünüp, yürüğümde askıntın. Baylığın ağızdımda, bırmadığını bas kostun. Satılınıp türlünüp, yürüğümde askıntın.
Özün salgan yarandı, endi nege kozgaysın? De oylandım tağı da, nege meni koymaysın? Süygün olsa süygünün, aramız mı su boğan? Bolma beni nasiple, boy eskete potolgan. Süygün olsa süygünün, aramız mı su boğan? Bolma beni nasiple, boy eskete potolgan. Yaz gönlümde yanganda, sügönümde körmedin. Hatta porlap sen beni, aşığım de bilmedin. Baylığında kızdın da, bırmanından bas kostun. Satılınıp kürlünüp, yürüğümde askıntın. Sügön bolsa sügönün, aramız mı su boğan? Bolmağın ne nasiple, boy eskete potolgan. Anuar Алабердовты құры бізім Қарашай Шеркес Республикасында туыл, басқа юртларда да бек егі таныдылар демеге болады. Неге десеңіз, ол яс спортшыларды түрлі қалаларға, юртларға, қызықлы сынасыларға дайым әкетіп тұрады. Бұл белгілі футбол тренері онлаған елардың бойында өсіп келеттірген ясларды еңде қызықлы ойнына, футбол ойнауының сырларына үйретіп келеттір. Әлбетте оның бірінші абытлары еңілінен болады. Маған. Anuar Алабердовтың спортшыларға берген күші, қаруы, қуаты босына кетпеді. Әрдайымда бұл белгілі тренердің тәрбиелеушілері тек бірінші орынларды алмаға үлгіргендер. Әсері болса бәлі юлдастар, оның «Өлімсіз таварих» деген мақаласынан бір үзікті оқып естірейік. Қарашай Шеркеш юртының халқларының тарихы, ем культурасы бізім республикамыздың өлшеп болмастай байлығы болады. Көплеген өмірлердің бойында бізім халқларымыз айлақ бай фольклор шығармаларды, тарихларды, ертеңгілерді, тақпақларды, айтуларды, ерларды түзумен қарлеп келген. Олардың бір кесеклері бізім заманға дейін жеткендер, замандасларымызға белгілілер. Сол әлемет халық шығармаларының арасында Ноғай фольклоры да сыйлы орнында тұтады. Ноғай халқының шайырлық болымлығын бөтенде эпос жанрында артығырақ белгіленген. Ноғай эпосларында халқымыздың тарихы, оның бәтірлік әмбәле қазалы бұрынғысы өмірлендірілген. Бәтірлердің етліктілерін, ханларының арасында туатаған давалар өзілік алтын ордадың үшкі яшауының тарихлық фактларыман байтқанлар. Ноғайлардың тарихлары 14-ші, 15-ші, 16-ші өмірлерде түзілгендер. Олардың эпослық қасиетлері бар, олар ұйқастырылған ятлаулар кебінде түзілгендер. Ем ауызлама халқ литературасының тармағына кіреділер. Сосы шығармаларда халықтың әдетлері, яшау келбетлері, ақыл аңламлығын ашық көрсетілгендер. Эпостылар филологиялық, ем тарихлық яқларында да икон қызықлықты тудырадылар. Деп язған 19-ші өмірде яшаған қазақ ярықландырушысы Чоқан Валиханов. Сол сөздермен разылығын белгілі әлім академик Жирмунский де білдірген. Белгілісінше Ноғай ерауларының ем шайырларының ақсақалы деп Сыбыра ерау саналады. Тарихларда ол 180 ясына дейін яшаған де беркітіледі. Художестволық сөзден 14-ші өмірде яшаған ұстасы өз шығармаларында алтын ордадың ханларман Ноғай ыруларының күреслерін көрсетеді. Өздерінің бойсынмас өкіметін түзбеге шалысқан Ноғай батырлерін даңқылайтады.
Сыбырау ераудың ызлаушылары, ераушырлары Шалкиіз, ол 15-ші өмір Асан қайғылы, 16-ші өмір Қазы туған, 17-ші өмір болғандар. Сосы зегенлі ераулар да өз шығармаларында бауырдасыларының қуанышларын, ем қайғыларын өмірлендіргендер. Ноғай билері, ем мырзалары ұйғынланған, онлаған жылларға созылған ем ноғай халқының тақатын құрытқан қауға қасуетлерді бетлегендер, ақиқатлыққа ем адешімлікке философиялық шақыруларын еткендер. Айтып озбаға тиісілі Ноғай эпосының шығармаларын сақлауға Ноғай үлісілерін оны еушілер ем сақлаушылар кіріскенлер. Сөйтіп, 19-шы өмірдің басында 1830-шы елді ярықландырушылар Шараповтың ем Ходзаттың қызықсынуларын Эдіге батырлік эпосы қаратқан. Бірінші кере язылып алынған Ноғай эпос соңында Перс тіліне көшілген. Ондан соң бұл шығарма англичан тіліне аударылған. Ем 1842-ші елде Лондон қаласында баспадан шыққан. 19-шы өмірдің ортасынан ем 20-шы өмірдің басында алып, жоғарыда айтылған ярықландырушыларға Валиханов, Рудановский, Архипов, Асманов, Семенов, Радлов, Самойлович, Фалев ем Россияның өзгі белгілі әлімлері ызлағандар. Олар Ноғай эпосының ерларын ізлеу ем баспалау құлығын етімісілі бардырғандар. Сондай шығармалар Россияның көплеген газеталарында ем журналларында баспалағандар. Айырым интықлар кебінде шыққанлар. Совет елларына Ноғай халқына ауызлама яратушылығының естеліклерін ізле бойынша үйкон тергеу құлығын белгілі Ноғай ярықландырушысы Абдулхамид Шершенбиев Жәнібеков жүргізген. Ярым өмірлік белсілі әрекетлеуінің тамамында Жәнібеков 4 топлама қол язба кітабын түзген. Эпослық поэмалардан, емгерлардан басқа болып, мұнда Ноғай ертеңілері, айтулары, тақпақлары, юмақлары иылыстырғандар. Олардың бір кесеклерін автор өзі түрлі елларда Москва, Махачкала, Пятигорск, Ставрополь қалаларда, ем өзгі яшарлық юртларда баспалаған. Соң Абдулхамид Шершенбиевичтің ісін ерге түсірмей, оның қызы әлім Софья Абдулхамидовна Жәнібекова Калмыкова өз мойнына алған. Бұлайда Қарашай Шеркеш Ілімі Тергеу институттың ілімі құлықшысы болып істеген белгілі әлім Ашим Имам Маземович Шейхалиевтің атын көтермей болмайды. 40 елдің ішінде ол ноғайлар ешайтаған жерлерде көплеген фольклор экспедицияларда ортақшылық еткен Ноғай эпосының шығармаларын жиған. Ол көплеген тергеулердің, кітаптардың, эмақалардың авторы болады. 1994-ші елде Черкес қаласында Ашим Шейхалиевтің Ноғайдың батырлік эпосы деген монографиясы ярық көрген. Ол тек оқушылардың кең қабатларының туыл а филологлардың, этнографлардың, тарихшылардың ем өзгі әлім тергеушілердің икон қызықсынуларын тудырған. Ноғай эпосын тергеуде әлімлер бөтенде айырмысты, Тоқтамыс хандай, Эдгедей, Мамай мырзадай үкіметлік әрекетшілерге ем әскер басшыларына бағысланған бәтірлік ерларға етеділер. Бұяқтан Эдге эпосы айырым орынды тұтады. Ол не екен? Эдгей ақында шайырлық табарық тарихтың эпосқа өрленуін ашықтан ашық көрсетеді, деп белгілеген шығармаларының бірісінде академик Жирмунский. Эдгейдің ұлы келбетті Валихановты да бек дәурендіреді. Ол біріншілердің санында ноғайлардың Эдге ақында ерларының бәленше вариантларын язып алған ем баспалаған. Сосы Эдге, Идиге, Эдекуй, Еді Идігей бұ әскер башы Ворскта суының яғаларында Витовты уатқышлаған ем 4 ханлардың заманында ордады өзі етекшілеген, деп язған Чохан Валиханов. Бәтірлік эпосты Эдігедің тудықлары Ноғай ордасының 15-ші, 16-ші өмірлерде яшаған мырзалары Нурадиннің, Муса ханның, Орақтың, Мамайдың, Исмайлдың, Ямгурчидің ем өзгелерінің ақында да айтылады.
халқтын яшауы әдетлері, күнделік кәрлері ашы көрсетіледі. Ноғайлардың эпосы Орта Азиядың халқларына икон себеплегін тидірген. Ол зат ақында бұйырттың халқларының әлімлері ноғайлар ақында язған көп легенда тарихлары шатлайдылар. Қызықлысы сол. Орта Азияда яшайтаған көплеген халқлар Ноғай батырларының бұрынғы егітліклеріне бағысланған ерларды бүгінлерде де ерлайдылар. Орта Азиядың шөллерінде ерлескен бәрі халқлар да Ноғайларды өздерінің ата-бабалары деп санайдылар, деп язған Чоқан Валиханов. Өзінің «Сау дүниялық литературасының тарихы» деген кітабында автор Милетинский бұлай язған. Көплеген тюрк халқларының фольклорларында ноғайлар эпослық ұруының кебінде көрсетіледілер. Қазақ әлімі Сыдырбаев ноғайдың 40 бәтірі деген таварықты қырғызлардың Манасыман, греклердің Илладасыман, карел финларының Калеваласыман, Саулай дүнияға белгілі өзгі эпослық шығармаларман бір сыдыраға саладым. Алтын орда шашылған соң ноғайлар өз бойсынмасылықларының сақлағанар. Олар өз үлісілерінен сауытлы атыретларман шыққанар, қоңысы өкіметлерді әскершілік қызметті қылып аслағанар. Ене сол заманларда олар өз эпосларын бәрі Орта Азиядан алып Алтайға дейін яйылдырылғанар, деп язған белгілі орыс әлімі Фалев. Ноғай ордадың мажаларының тысында бауырдасларымыздың әскершілік қызмет қылғанларын белгілі востоковед философия ілмілерінің докторы Кульпинде беркітеді. Оның өзлік ілмілік құлықларында беркітуінше 16-шы өмірдің ортасында түрлі қыралларда соның санында Россияда, Литвада, Польшада 200 мыңға жуық ноғай әскершілері болғандар. Шығып қарайды яңларда юлынып ярқын күнге қарайды яңларда юлынып ярқын күнге қарайды Сонман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яхшылықпен қалыңыз.